Көлік демекші жол ережесін бұзғандарға жаңа айыппұл мөлшері енгізіледі. Оған сәйкес арнайы белгі қойылған жерлерде жылдамдықты сағатына 40 шақырымнан асырғандар 69 мың теңге төлейді. Ал 80-нен асырғандар 138 мың теңге айыппұл арқаламақ. Бұған не себеп? Ережеге қатысты жүргізушілер мен сарапшылар не дейді екен? Тілшіміз зерттеп көрген болатын. Алматы еліміздегі ең үлкен қала. Тиісінше шаһарда 580 мыңнан астам көлік тіркелген. Оған сырттан кіретін тағы 300 мыңды қосыңыз. Салдарынан мегаполисте күніне 600-ге жуық жол жүру ережелері бұзылады. Бұл анау тұрған камералар арқылы көшені бақылайтын мамандардың берген ақпараты. Біз дәл қазір полиция департаментінің жедел басқарма орталығындамыз. Мұнда 5 мыңнан астам бейнебақылау камерасы бар. Олар күні-түні кезектесіп қызмет атқаратын мамандардың назарында. Дәл қазір менің жанымда полиция департаментінің баспасөз қызметінің өкілі Еркін Өтегенов мырза тұр. Еркін мырза, былтыр осы жылдамдықты асыруға қатысты қаншама жол ережесі бұзылды? Былтырғы 2022 жылдың 12 айында 570 520 хаттама толтырылып айыппұл салынды. Тек қана көлікті жылдамдығы асыра басқару бойынша. Биыл да айтатын болсақ, тек қана осы қаңтар айының ішінде 17 мыңнан астам хаттама толтырылды. Біз жаңа айтып өттік, бұл жерде 5 мыңнан астам камера бар, иә? Оның барлығы жылдамдықты өлшей ме? Жоқ, әрине жоқ. 5034 камера. Сол 5034 камераның ішінде 300-і тек қана жылдамдықты қадағалайтын камералар. Былтыр Алматыда 3826 жол көлік оқиғасы тіркеліп, 4364 адам түрлі дене жарақатын алған, ал 96 жолаушы көз жұмған. Мамандар жол апатының басым бөлігі жылдамдықты асырғаннан орын алып жатады дейді. Ал жаңа ереже оқыс оқиғалардың санын азайтуға сеп бола ма? На мой взгляд, это влияет только на пополнение бюджета. Бұл қатаңдату мемлекеттік қазынаны толтырудың амалы деп ойлаймын. Белгі қойылған жерлерде жылдамдықты 40 шақырымнан асырғандар 69 мың теңге, ал 80-нен асырғандар 138 мың теңге айыппұл төлейді. Қара халықтың қалтасы көтермейді оны. Ал бұған жүргізушілер не дейді? Әр қиылыста қаз қатар тізілген бейнебақылау камералар мен шақырымдарға созылып кететін кептелістерден әбден мезі болған олар бұл жаңалықты қалай қабылдады? Мәжбүр болып қаламыз е. Ол пендеміз ғой енді. Асырып қоямыз. Оны мойындаймыз. Бірақ штрафтың көлемі үлкен. Мына қарапайым халыққа ауыр келеді. Ол өте орын нәрсе ма деп өзім ойым. Ол өзіміздің безопасымызымыз, бұл айтқанда. Тек қана сақтықпен айдайық, жолды бұзбай жүрейік. Жүргізушілердің пікірі әртүрлі. Әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекске қашан өзгертулер енгізілетіні белгісіз. Әділет министрлігінің хабарлауынша, құжат қазір ашық талқылауда. Алматыдан Нұрсұлтан Тілектес, Сержан Жаңбырбай, Қазақстан, Ұлттық арнасы.